Қазанның алғашқы жексенбісі елімізде ұстаздар күні. Жарты ғасырдан астам уақыт тойланып келе жатқан мереке мұғалімдердің беделі мен мәртебесін көтеруге арналған. Өйткені ұстаздық ету мамандықтардың ең мәртебелісі. Мейрам қарсаңында елімізге танымал азаматтар өзі оқыған оқу ордаларына арнайы барып, ұстаздарына құрмет білдірді. Толығырақ аяулым Көлжігіт баяндайды. Атақты жазушы, кинодраматург Смағұл Елубай Шоқан Уәлиханов атындағы номер 12 мамандандырылған гимназияға жиі барады. Ол мұнда 1963 жылдан 1966 жылға дейін жоғары сыныптарда оқыған. Бұл оқу орнын оның ұлы да тәмамдап, қазір немересі білім алып жатыр. Жазушы мұғалімдер күні қарсаңында гимназия ұжымын төл мерекесімен құттықтап, білім нәрімен сусындатқандарының арамызда жоқ екенін айтып, көпшілігін терең ықыласпен еске алады. Құрметті ұстаздар, бәріңізді осынау ғажайып мерекелеріңізбен құттықтаймыз. Сосын айтарымыз, біз соңғы жылға дейін мұғалімнің мамандығын, оның мәртебесін жөнді бағалай алмай келдік. Әсіресе биылғы жылдан бастап Қазақстан билігі мұғалімдердің мәртебесін көтеріп жатыр. Биыл педагог мәртебесін көтеру туралы жаңалық тек жазушыны ғана емес, еліміздің барлық мұғалімдерінде қуантты. Жаңа қаулыдан 35 жылдық тәжірибесі бар педагог Лариса Жетпісбаева да үлкен үміт күтеді. Өзінің еңбек жолын 19 жасынан бастаған мұғалім соңғы 10 жыл бойы орыс тілі мен әдебиеті пәнінен сабақ береді. Президентіміз осындай жаңалықпен жоғарғы трибунадан айтқанда біз өте қуандық. Өйткені қазіргі мұғалімнің статусын, дәрежесін көтеріп жатыр, дәрежесін көтеру туралы заң шығарайын деп жатыр. Және жалақымызды аз-аздан көбейтіп жатыр. Ол бізге өте жағымды жаңалық. Бәріміз қуандық оған. Енді мұғалімнің дәрежесін көтеріп, жалақысын арары көтере берсе, онда бір стимул пайда болады ғой. Күләш Байсейтова атындағы дарынды балаларға арналған республикалық мамандандырылған музыкалық орта мектеп интернаты да мерекелік іс-шараға қызу дайындалуда. Мұнда күнделікті өтетін музыкалық сабақтардың бірі болып жатыр. Айта кетелік, мектеп-интернаттың түлектері атақты композиторлар мен музыканттар. Олардың көбісі өздерінің мектеп мұғалімдерін төл мерекесімен жыл сайын құттықтауды да ұмытпайды екен. Бұл мектепте ұстаздарға үлкен тосын сыйды белгілі қазақстандық әнші Әли Оқапов дайындады. Ол мұғалімдерін келе жатқан кәсіби мерекелерімен құттықтай отырып, өзінің де ұстаздар қатарында жұмыс жасағанын және білім берудің оңай еместігін алға тартты. Менің ойымша әлемдегі ең қиын жұмыстардың бірі ол әрине ұстаз болу, мұғалім болу, өйткені әрбір жанды кез келген бір салаға үйретіп, түсіндіру, жеткізу дегенің ол енді шынымен де үлкен еңбек. Сондықтан біз үшін де үлкен мереке, мейрам деп айтуға да болады ұстаздар күні, өйткені біз үшін жалпы біздің мектептегі барлық оқушылар үшін біздің ұстаздарымыз екінші ата-анамызды. Айта кетелік, осы сенбіде мұғалімдер күніне орай Алматыда үздік ұстаздар құрамын анықтау үшін жылдағыдай байқау жоспарланған. Іс-шара құрметті кәсіптің беделін көтеру мақсатында жыл сайын өткізіліп тұрады. Аяулым Көлжігіт, Нұржан Оразбеков, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.